Өзі ұрып соғып, жаңағыда сөйтіп қорқытып тәрбиелейтінбіз да енді. Қазақстанда жыл сайын шамамен 25 мыңнан астам бала дүниеге келеді. Олардың басым бөлігі 2012 жылдан кейін туған технологиямен бірге өсіп келе жатқан альфа ұрпағы. Сарапшылардың айтуынша, бұл буын ақпаратты әлде қайда тез қабылдайды, алайда өз назарын ұзақ уақытқа ұстай алмайды, ал әлеуметтік желіге тәуелділік артып барады. Сарапшылардың айтуынша, адамдар 3 буынға бөлінеді. Бумерлер, миллениалдар, зумерлер және 2012 жылдан кейін туғандар альфа ұрпағы санатына жатады. Альфа ұрпағы экран алдында 4-6 сағатқа дейін уақытын өткізеді. Кітап оқу мен шығармашылық азайып, бұл олардың ойлауына және мінез құлқына ықпал етуде. Тәрбиелі ұрпақ ұлттың болашағын қалыптастыратын ең маңызды құндылық. Мектепте ұстаздар балаларға, оқушыларға тек қана білім ғана беріп қоймайды, тәрбиені қоса береді. Адамгершілік қасиеті, адалдық, жауапкершілік, отансүйгіштік қасиеттердің бәрін бойына сіңіреді. Себебі тәрбиелі ұрпақ еліміздің ертеңі. Бала тәрбиесінде ата-ана мен мектептің рөлі қалай бөлінеді? Қайсысы басым болуы керек? Енді менің ойымша екеуі бірдей деп ойлаймын. Бірақ дегенмен де ата-ана негізгі тәрбиеші, ал мектеп қосалқы деп ойлаймын. Өйткені баланың қалыптасуына осы мектеп көмектеседі. Қазіргі заманда ата-аналардың басым бөлігі балалардың тәрбиесін мектепке іліп жатады. Бұл қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз? Сұрағыңыз орынды. Пән мұғалімі ретінде ұзақ жылдық тәжірибеме байланысты мен айтатын, соңғы жылдары тәуелсіздік алғаннан бері бұл өте актуалды мәселе болып отыр. Өйткені ата-ана көбінесе жұмыс бастылы болып кетті. Бала тәрбиесіне көп мән бермей жатады. Барлық жауапкершілікті мектепке аударып тастап отырады. Сондықтан әріптестерім болсын, мектеп басшылары болсын, тәрбие беретіндердің бәрі тікелей осы оқушылардың тәрбиесімен айналысуға тура келеді. Енді альфа ұрпақтар, олар қазіргі таңда келіп жатыр. Бұл балдар біздің ар жағымыздағы адамның ойлауына келмейтін қиялдағы дүниелерді көбірек ойлайды. Және олар адамның ойлап тауыпқан дүниелерін одан сайын жаңғыртуды, оны және басқаша қабылдатуға үйрететін ұрпақтар. Кәсіби мамандардың пікірін біліп көрдік. Ал енді қоғам бұл туралы не ойлайды екен? Бірге білейік. Қазіргі жағдайда, мысалы, бұрынғы кезде өзімнің кезімдегі тәрбие өзі ұрып соғып, жаңағыда сөйтіп қорқытып тәрбиелейтінбіз да енді. Қазір біз өйтіп қорқытып, ұрып соғып тәрбиелей алмаймыз. Қазіргі кезде баламен қарым-қатынас жиі болу, жақын болу керек та. Кәдімгі досың ретінде, подружкаң ретінде қабылдау керек. Оны бала ретінде қабылдамау, потому что бұрынғы заман мен қазіргі заман екеуі екі түрлі. Қазіргі уақытта балалардың тәрбиесі туралы не ойлайсыз? Мен енді өзім балам айтайын, мен баламның таңнан кешке дейін уақыты жоқ. Қазіргі балалар көбінесе телефонда отырады. Сол себепті балаларды барынша бос қылмау керек деп ойлаймын. Таңертең мектебіне, түстен кейін қосымшасына, одан кейін тағы да жаңағы вокалы бар. Сол телефонға көп үңілмеу керек бала деген. Қазір телефонда неше түрлі зат бар. Бала соны көріп өседі. Келешек ұрпақ елдің ертеңі, ал тәрбие ұлт руханияттың діңгегі. Жаңа ұрпаққа жаңа бағыттағы тәрбие қажет пе, әлде дәстүрлі тәрбие қайта жаңғыруға қажет пе? Бұл сіздің ой талқылауыңызда, құрметті көрермен. Зияда Әділетқызы, Мерлі Қайсарқызы, арнайы репортаж.